Пайғамбарымызға салауат айтуыңыз арқылы дүние мен ақыретіңіздің жағдайын шешуге болады екен. Өйткені бір сахаба келіп: «Е, Аллахтың елшісі, мынау қызықты нәрсе болып кетті, мен дұға жасағанда көп дұға тілеймін ғой», – дейді. «Өзіме күллісін сізге ғана тілесем, не болады?» – деген кезде: «Онда байыдың ғой», – дейді. Өйткені ол сіз өзіңіздікі тілемесеңіз де біледі ғой Алла Тағала сізге не керек. Көрдіңіз бе? Бәрібір қанша тілесеңіз де, сізге сүймеген нәрсесін бәрібір бермейді. Көрдіңіз бе, қандай нәрсе сол? Сондықтан, иншалла, жаңағы Құранды көп оқуыңыз, салауат деген нәрселер айтылуы, ол жағдай шешіліп жатыр деген сөз, ол жағдай шешіліп жатыр деген сөз. Сондықтан сондай нәрселерді пайғамбарымыз тағы қуаттау үшін айтады: «Мән кана аксарахум алейя салатан», осы үмбетімнің ішіндегі ең көп салауат тілеген адам, дейді, қиямет күні маған, сол қиямет күні кана ақрабаху минни манзилатан, ең жақын отыратындар қасымдағы мәртебеде солар болады.